Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі әңгімемізді тыңдап, өз ойларыңызды айта кетіңіздер. Ози шатасуы мүмкін бе? Әлде адам шатаса ма? Озиден қателескен келіншектің әңгімесі. 300 үйде ұл деп крупный плотте весі аз қыз туылыпты, бірақ абысынына күдіктенеді. Сәлеметсіздер ме? Мен 2,5 жыл бұрын келін болып түстім. Мен аяғым ауырғалы бері Озида маған 3 рет ұл деген. Аппетитім де жақсы болған, еркектің аппетиті сияқты. Содан абысыным да жүкті болды. Олар бөлек тұрады. Біз де бөлекпіз. Күйеуім негізі 7 ағайынды, күйеуім кенжесі. Бізден бұрын қайнағым мен абысыным бөлек шыққан болатын. Енем жақсы адам, өз қызындай көреді. Ай күнім жетіп, содан не керек, быт-шым шығып, разы болып, 2 күн есімді жия алмай босандым. Ессіз-түссіз реанимацияда жатқан кезде мен баланың не тірі, не өлі, не босанғанымды білмеймін. Содан не керек, абысынымда босанған. Мені босандырған акушерка абысынымның жеңгесі екен. Содан не керек, есімді жиған кезде маған қыз баланы әкеп берді. Мен түк түсінбедім. Маған Озида ұл деген еді деп. Абысыным ұл туды. Бүкіл әулет соның тойын тойлап кетті. Тек маған енем ғана қарасты. Солай не керек, күндер өтіп жатты. Солай балалар уже 1 жасқа келді. 1 жас тұсауын екеуін бірге жасадық. Елдің бәрі, абысының сені қатты жақсы көреді, баласы сенен аумай қалыпты дейді. Содан не керек, абысының үйін барғыштап кеттім. Шынымен де, баланы өзім қолына алған кезде жүрегім сезеді. Өзімнің балам сияқты. Күйеуіме айтайын десем, күйеуім Россияда жұмыс істейді. Бірдеңеге ұрынып қалар ма деп айтпаймын. Қалай ДНК жасатсам болады? Абысымнан әлі күдіктенем. Өзімнің кішкентай кезіндегі суреттерге қарасам, шынымен де абысымның ұлы дәл өзімнің аузымнан түсіп қалғандай екен. Енді не істесем болады? 9 ай көтеріп, 9 ай құрсағым астында жатқан баланы неге біреуге мен алмастыруым керек? Соны маған түсіндіріңіздер.